Алматыда жылыту маусымы басталғалы 19 адам газдан уланып, олардың 5-еуі көз жұмған. Бұл туралы коммуналдық инфрақұрылымды дамыту басқармасының мамандары хабарлады. Қауіпті жағдайлардың алдын алу мақсатында салаға жауаптылар бүгін арнайы жиын өткізді. Оған Алматы газ жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің қызметкерлері және аудандық төтенше жағдайлар басқармасының басшылары қатысты. Мамандардың сөзінше, тұрғындар көп жағдайда өз қауіпсіздігіне немқұрайлы қарай, сақтық шараларын ескере бермейді. Газ мекемесін шақырмай өз еріктерменен жаңағы газ құралдарын орнына ауыстыру, жаңағы вентиляционный канал дейміз ғой, сол вентиляционный каналды бітеп тастау, жаңағы сол газ құралдар тұрған бөлмелерді жаңағы жатын орын жасау сияқты әртүрлі себептер болып отыр. Басқосудан кейін әр салаға жауапты мамандар жеке сектордағы тұрғын үйлерді аралады. Газ және қазандық жабдықтарына тексеру жүргізіп, тұрғындарға қауіпсіздік ережелерін айтып түсіндірді. Мамандардың сөзінше, газ қондырғылары тұрған бөлмені дұрыс желдету аса маңызды. Мұржалар әр үш ай сайын тазалануы керек екен. Проверяется работоспособность газовых приборов. Газ жабдықтарын өз бетінше орнатуға, ауыстыруға болмайды. Мұнымен айналысатын арнайы мамандар бар. Соларды шақырту керек. Ал газ жабдықтарының дұрыс ешқандай ақаусыз жұмыс істеуіне үй иесі өзі жауапты. Істен шықса жаңасына ауыстыруға жет. Тұрғындардың салғырттығынан газдан улану көрсеткіші азаймай отыр.